Еркінқала ауылдық округіне қарасты Балауса ықшам ауданындағы 6-шы көшеге еңбек ардагері Есқайыр Наурызбаевтың аты берілді. Ол ұзақ жылдар бойы өңір даму жолында аянбай еңбек етіп артына ізгілікті із қалдырды. Шараға Еркінқала ауылдық округінің әкімі мен ардагерлер және оның ұрпақтары қатысты. Есқайыр Наурызбаев жас сайынан ел келешегінің кемелденуіне барынша тер төгіп, ел ықыласына бөленді. Еңбек жолын қарапайым жұмысшы болып бастап, кейіннен Ракуша колхозының құрылуына атсалысып, қажырлы еңбегінің арқасында 1934 жылы сол колхоздың басқарма төрағасы болып тағайындалады. Колхоз құрылған күннен бастап, байырғы балықшы ретінде жайықтан балық аулау, дәнді көкөніс дақылдарын егу, мал басын өсіруге айрықша мән беріліп, оның өнімділігін арттыруда басты назарға алған. Осы кезеңдерде колхоз алдыңғы қатарға шығып, қала облысының түрлі деңгейдегі марапаттарын иеленген. Адам ұрпағымен мың жасайды деген ұрпақтары аталарының атар дақталғанына дән риза. Наурызбай Есқайыр атамызға еңбегі соғыс жылдарында жасаған еңбегі еленіп, бүгін Атырау облысы аномастикалық комитетінің шешімімен көше беріп жатыр екен. Әулетіміздің атымыздан зор алғыс айтамыз. Және де мына Еркінқала округінің әкімдігіне де алғысымыз шексіз. Есқайыр атамыздың есімімен аталып жатқанына қуаныштымыз. Барлығына осы Атырау облысының әкімдігіне алғысымыз шексіз. Есқайыр Наурызбаев Ракуш колхозының басқарма төрағасы болып қызмет еткен шақта мал шаруашылығы 102% дамыған. Сол кезеңде өзіне жүктелген міндеттерді үздік атқарып, үкімет берген міндеттемелерді толықтай орындап, қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан. Осы еңбектердің арқасында 1939 жылы Гурьев қалалық кеңесінің депутаты болып сайланған. Қиын-қыстау кезде өңірдің дамуына өз үлесін қосты. Ел есімі ел есінде дейді. Есқайыр атамызға Ракуш ауылында Таман Бұқаш атамыз сияқты кәнігі балықшы болған, қиын қыстау заманда ел басқарған, елінің алдында әңгімесі қалған, ол жөнінде түрлі-түрлі әңгімелерді естіп жатырмыз қазір енді. Кезінде білген жоқпыз, қазір енді көріп жатсыздар ғой, заманның ықпалына қарай көше атауын беріп жатырмыз. Көше атауы құтты болсын. Есқайыр Наурызбаевтың жарқын өмірі жастарға үлгі. Туған жерінің көргеуіне бар өмірін арнаған ол 1983 жылы дүниеден озды. 40 жылдай Ракуша, кейін Ленин атындағы колхозға айналған кезеңде түрлі дәрежедегі қызметтері ел есінде қалған. Жанжара Күнсағитада ауылдық кеңестің басшысы қызметін атқарып, еңбек ардагері болған. Отбасында Қалима Наурызбаева, Сәбит Есқайыров есімді балаларын өсіріп тәрбиелеген. Бүгінде олар әр салада қажырлы еңбек етіп жүр. Нұрсұлтан Нұрсейдалихан Таңатов, жаңалық қызметі.